Және бір жаңалық, енді қамбағал шаңырақлар реестріне кіргізілген жасылар социалдық шартнама арқылы қосымша жеңілдіктер алуына болады. Қамбағал шаңырақлар реестріне кіргізілген шаңырақлардың перзенттері үшін бірқатар өзгерістер болды. Атап айтатын болсақ, әскери қызметті өтеу мақсатында Қамбағал шаңырақлар реестріне кіргізілген перзенттерге мемлекет тарапынан субсидия ажыратылатын еді. Енді міне осы тәртіп бекар етілді. Бұнан бұйығына мемлекет тарапынан осы реестрге кіргізілген шаңырақтың перзенттері үшін бейпыл деп есептелінді. Бұл қаражеттер Өзбекстан Республикасы қорғану министрлігінің құрамында белгіленген мобилизациялық шақыру резерві қаржылары есебінен қаплап берілетін болды. Һәм мемлекет сондай мәжбүриятты алды. Демек, бұнан бұйығына қызметті өтеп келген осы категориядағы шаңырақтардың перзенттері бәнділігі тәмінленеді. Екіншіден, осы жастардың жәмиетте бәнділігін тәмінлеу, олардың тұрмыста өз орнын тап кету мақсатында міне бірқатар жеңілдіктер беріліп жатады мемлекетіміз тарапынан. Солардың бірі міне автотранспорт көлігін басқару құқығын беруші гуалқарды алу үшін оқу курстары бар. Міне осы курстарда алдынлары айырым категориялар үшін мемлекет тарапынан пулар қаплап берілетін еді субсидия тәртібінде. Енді бұнан бұйығына А категориядан бастап Д, Е категориясына шекем тәлім алған осы шаңырақтағы балаларға демек мемлекет тарапынан қаржылар қаплап беру нәзірде тұтылмақта. Бұнан тысқары социалдық шарттама деген түсінік кіртілді низамшылыққа. Бұл нені береді? Міне жоғары оқу орындарында, кәсіптік білімдендіру мекемелерінде оқып отырған жастарымызға, міне осы жоғарыда айтылған категориядағы жастар есептелінді. Бұлардың оқуына да міне социалдық шарттамадан түсінік кіртілген мақсат алдынлары олардың төлеу контракт модарларының бір бөлігі солайша қаплап берілетін еді. Енді мемлекет сондай норма белгіледі социалдық шарттамада. Демек, бұл жерде студент талаба белгілі бір интизамға әмел етуі, оқуды өзлестіру дәрежесі, социалық бастамаларды көтеріп шығудағы белсенділігі есепке алынып, олардың төлеу контракт мударының демек 50%-на шекемгі мударда, бірақ базалық есептелген мударының 50 есесінен аспаған мударда төлеу нәзірде тұтылмақта. Бұл нені береді? Бұл дегені демек бұл сол перзентке шаңырақтың бұл өзі үшін харекет қылуы, мотивация сипатында беріледі. Демек, соның оқуды өзлестіру дәрежесіне қарап, демек оның контракт пулар төлеп берілуі нәзірде тұтылмақта. Бүгінгі күнде жастарымыз әрқилы курстарда тәлім алмақта, тіл өзлестіру процестерінде әрқилы сертификатлар, маса IT технология тарауында һәм басқа тарауларда курсларда оқу процесінде субсидияны төлеу тәртібі белгіленді. Субсидия демек қаплап беріледі. Бірақ бұл жерде де сондай талап белгіленді. Демек, әр айда төленетін сумма оның өткен айдағы сол білімді өзлестіру дәрежесіне қарап қаплап беру тәртібі енгізілді. Һәм жоғарыда айтылған бұл жеңілдіктердің һәммесі бір жылда тек қана 2 түрінен пайдалануы низамшылықта белгілеп берілді.